Солтүстік Қазақстан облысында жұмыс сапарымен премьер-министрдің орынбасары Серік Жұманғарин болды. Ол алдымен Тайынша ауданына ат ізін салды. Мұндағы аймақ ауылында Мемалюкс серіктестігі жылдан жылға даму үстінде. Қытайлық инвестордың арқасында жаңа өндіріс орындары ашылуда. Шығарылатын өнім көлемі еселеп артуда. Также у нас есть комплекс по производству муки на 300 тысяч тонн. Замановый компания өнімнің бірнеше түрін шығарат. Олардың барлығы Қытайға экспортталат. Яғни өндіруші тарап теріскедің сапалы тауарымен аспан асты елінің тұрғындарын қамтамасыз етіп отыр. Рапсовая, сафоровая, подсолнечное, льняное. Четыре вида масла. Вы все здесь делаете, да? Душа, дядя Бензо, Шима. Да, все здесь. Серіктестік бір сапыра адамды жұмыспен қамтып отыр. Еңбекке тартылғандардың дені аймақ ауылының тұрғындары. Премьер-министрдің орынбасары мамандармен тілдесті. А өзің мына жердерсің ба, әлде бұл жақтан келдіңіз? Жоқ, осы жерден. Осы жерден, Тайыншада ма? Жоқ, осы аймақтықпыз. Осы аймақта? Ай сайын болмен төлеп отырады. Әйтеуір ренжітпейді ғой сізді. Ренжітпейді, нормально. Инвестор бір орында тоқтап қалмақ емес. Ол өндіріс көлемін арттырмақ ниетте. Жоспар ауқымды. Мука будет делать? И мука, и получается переработка пищевых, да, комбикорма. Общая линия производственная. А здесь у нас специальная линия для упаковки простофиля. Жоспар көңілден шығады. Жаңа өндіріс орындары іске қосылса, өнім көлемі артады, адамдар жұмыспен қамтылады, салық түсімі ұлғаяды. Бұл ретте мамандардың әлеуметтік жағдайын ұмытпау қажет. Серік Жұманғарин жалақы көтеру жайлы айтты. То, что вы здесь делаете, инвестиция, мы приветствуем. Но вы себе как-то заметочку сделаете, да. Средний уровень зарплаты на вашем предприятии, он ниже, чем по области. Тілдесу барысында теріскелік өнім тиелген вагондарды шекарадан қиындықсыз өткізу жайы да сөз болды. Мәселе өзекті қолдау қажет. Премьер-министрдің орынбасары билік жауапты кәсіпкерлерге көмектесетінін мәлім етті. Бұдан соң Серік Жұманғарин астық стем серіктестігінің картоп алқабында болды. Өнім бітік шыққан, германиялық сорттың сапасы да жоғары. Сколько собирается в среднем? В среднем поле сейчас вот завершили 45 взяли, но здесь 35-38 где-то так будет. Я думаю, это хороший результат по этому году. Плюс мы очень много сэкономили воды, электроэнергии в том числе. Биыл сәбізде молынан шыққан. Енді бұл сапалы өнім өңірдің елдің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге үлес қосады. Тайыншада премьер-министрдің орынбасары жергілікті диқандармен де кездесті. Сала өкілдерін алаңдататын мәселелер бар. Теріскелік тауар өндірушілер жеңілдетілген қаржылай қолдауға дән риза. Алайда олар берілген несиенің мерзімі ұзартылғанын қалайды. Серік Жұманғарин айтылғанды мұқият тыңдады және жауапты тұлғаларға ұсынысты қарастыру бойынша тапсырма берді. Мына жерде біз суштетеміз де, сосын сапаға неге элеваторға саламыз. А негізінде келген астықты далада қалдырмас үшін элеваторға салып, элеватор сол 50 мың салуға болады. 50 мың салуға болады. Дымқыл астықты кептіру бүгінгі таңдағы негізгі міндеттердің бірі. Бұл жұмыс жер-жерде жүргізіліп жатыр. Сапар барысында Серік Жұманғарин Тайыншадағы элеваторлардың біріне барып жағдаймен танысты. Сонымен қатар премьер-министрдің орынбасары ет және ет өнімдерін өндіретін MC Агро және Аққайың ауданындағы Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылығы тәжірибе станциясы серіктестіктерінде болды.